Бәріңе сәлем, сендермен бірге мен Нұртас. Біз қазір қазақта Let's Play бірінші бөлім. Әдетте біз екінші бөлімдер неге үй салмақ десек, үй дайындап қойғанбыз. О, Мейіржан әдемі үй дайындап қойыпты. Және де Мейіржан мен екеуміз ғанамыз. Ей, ей, жынды, мен өлетін болдым. А, енді өлмейтін болдым. Өлтіріп тастамайын. Енді Мейіржан қайтадан жүгіріп баруға тура келеді. Алдымен нетіп алайық. А? Ана бізге Let's Play ойнап отырмыз деп жынданып мені ұрып атқан сияқты, бірақ. Мына жаққа біз мынандай аламыз. И мынандай, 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 мынандай аламыз. Ё-моё. Бірден түскен ғой. Жоғарыдағы сенің үйің болады. Жоғарыдағы менің үйім болады деді. Е, жарайды. Жоғарыға шықса? Жоғарының іші, үйлердің бәрін қалай бір уақытта салып үлгересің, а? Иә, міне келе жатырмын. Үйге кірдім. А, сол жақта? Қаяқтан кіреміз, е, Мейіржан? Ойбай, мен шығып кеттім. Тоқтат. А? Е, жүріп жатырмын. Қаяқтан шығамыз? Сенің ат. Жама жасап қойыпсың ғой, ё. Не? Так, мынада не мен не? Мына сундукта ештеңе жоқ па? Мен мына сундук. Ей, сен менікі сүтті болады деп, өй, өтірік. Сен айттың ғой. Заттар. Қазір мен бүкіл заттарым так. Не берем, не берем, не берем, не, не. Тамақ. Қойдың еті бар ғой, қойдың еті пісірілген. Иә. Соны ба? 2 ыстақ бер, 2 ыстақ. Не, саған. Не. И заттар беріп жатырмын қазір. Тағы да заттар бар. Қазір мен саған беремін. Қазір мен заттар алып жатырмын. Басын көтер. Не. Аяғым. Осы аяғым жайғым келді. Мә, 2 ыстақ нең сенің? Ана жоғарыға шықсын. Ана шеттен лақтыра беремін, көрдің бе? Жетіп тұр ғой. 1 ыстақ болды. Мә, 64 тағы да. 2 ыстақ болды да. Тағы нәрсе, булыжник бар. Булыжник, так, булыжник. Үйдің ішіне өшсін. Үйдің ішіне өшсін. Булыжник. Ойбай, кешір, кешір. Е, мен соны, мен сені ұрсам қалай? Мен жаным азаяды, қызық, ә? Мен үйім ұрасың ғой. Так. Инструменттерден саған мынандай берем. И Менің қолымда не бар екен қарасай. Қазір мен едадан саған золотой Броня берші. Броня? Уровень көтерілген. А, менде бар ма броня? Сенде бар. Мә, еда. О, бір стак па? Тағы не? Золотой палка ма? Немене? Еда ма тоже? Лава маған не керек? Артыңа қарасай. Емес маған көп. Жарайды, қала берсін. Артыңа қарашы сосын. Мә, сосын. Мен саған блок берем. Мә, сосын мен саған мынандай берейін деп тұрмын. Қара, бір мынандай тамақ. Қолыма қараса. Окорочка, окорочка. Окорочка емес, қара. Окорочка. Дұрыстап қара. Көрдің бе? Окорочка беремін, короче, саған. Окорочка мынандай болады. О, как раз тушеный. Қара, мен саған мынандай сок берейін деп тұрмын. Беріп жібердім саған. Есть. Енді рудадан қой тұр. Беріп жатыр мынандайлар. Какао Бобби керек жоқ иә саған. Заттар беріп жатырмын саған. Ей, алмаз берші ар жағына, алмаз, алмаз. Бір стак, бір стак. Қазір мен саған сосын тағы да блокиден бастап уже. О, мынандай керек па? Иә, иә. Мен тағы бір саған толтырып тастайық до конца. Сен сундуктарыңның бәрін. Ей, сундукта салшы маған бергенше. Мен есік жауып қояйын. Сложностьті көбейтіп тастайын мен. Көбейтіп тастайын, менде де толып тұр. Сундукка күшті-күшті заттар салып жатсың. Мұны сонда қалай қолданады? Мама. Қазір көрсетемін заттар, мына заттар толтырық. Мен далаға шығып келейін бе? Е, қазір Төсек біз керек, төсек маған. Төсек қой, жасап беремін өзі. Тоқтай тұр. Так. Инструменттер керек. Мә. Саған дейін жетіп тұр ғой. Так, достар, видео түсіргенімді байқамай қалдым, кешірім өтінемін. Қазір біз байып, былай байып жатырмыз. Так. Енді біз қазір охотаға шығайын деп тұрмыз. Ержан, охотаға шығуға да, ай, ұйықтамай қалдым мен. Мен, короче, өзімнің жерімде ұйықтай берейін. Сундуктар қойып тасташы. Ей. Ол менікі болады, иә, үсті. Үсті сенікі болады, мен саған заттар беріп жүргем. Мен өзімнің үйіме барып, мен екінші қабат сенікі, үстіңгісі. Ох, мынандай жер. Ё-моё, ё, паук жүр, паук жүр. Кет. Кет. Мен күнде ұйықтай беру керек еді. Өлтіре сал. За, қар, бәрібір де қарасай. Ұйықтадың ба сен? Ұйықта. Болды, ұйықтадым. Мен де ұйықтаймын. Қара, Мико астында сен. Жүр, короче, охотаға. Тоқтай тұр. Осымен, достар, бұл летсплейді күнде-күнде жалғастырамын, бірақ аптасына қарай десеңіздер де болады, бірақ көп түсірмеймін бұл летсплейді. Екіншісін біраздан уақыт әпсе көп келмеймін бұл жаққа. Мынау не, Нұртас? Айтса? Менің қолымда. Маған келсей, маған кел. Маған лақтыршы. Бүкіл. Так. Үйдің алдына келші ана. Ә, міне, алдында тұрмын. Маған берші. Ол не дедің? Сол басқыш. Мына шетке басшы, міне. Мен нетіп жатырмын? Иә, иә, болды, болды. Көрдің бе? На тебе. Айбай! Менің жанымды қарашы. Сенің жаның азайған жоқ. Мен ұрыш, мен ұрыш. Мен ұрыш. Өзіңнен кеткен жоқ. Қазір мен өлем. Просто өлмеймін. Мынандай керек емес маған. А? Мынандай. Ой, өзімді қарным аш екен ғой қазір. Өзім де анандай не ішіп алайын. Едаға кіріп. Тушесіне. Неге менің даусым шықпай тұр? Ойбай! Мен мынандай 1000 тал алып едім ғой. Ене толтырып тасташы ананы. Железный человек жасалына ма? Железный человек. Железный человекті, короче. Сенің үйіңе толтырып тастайын, е? Үйіме қосым талақ болып. Қашып кетеді ғой тупой. Короче, охотаға шығуға дайындалып жатырмыз. Қазір мынаны до конца толтырып тастайық па, бірақ менде оған қоятын уақыт жоқ. Так. Бізде қазірше мына шеттен мынандай заттар бар. Так, өзімнің сундугымды толтырып тастайын әпсе. Кішкене нөлмен тұр. Алсақ мынандай болып тұр. Бұл жерде админ кім? Админ ба? Так, қазір. Бұл жерде админ жоқ. Мен, ha. Сен болсаң, сен мен баяғыда өлтіріп тастаушы едің ғой. Админ әр кім достарын да аямайды. А мен аяймын. Мен ағама. Так, сен үстінде жүрсің ғой. Тезірек заттарыңды алшы мен. Е, маған лук керек, лук. Лук па? Қазір мен саған лук беремін, просто мен өзім нетіп алайыншы, мен өзім зачаровать етіп алайыншы. Ей, тоқтай тұр, мен өзім заттарымды зачаровать етіп алайын. Сонда ғой. Өзім не ала салайын? Өзім инструменттерден емес, короче, рудалардан лазурит. Короче, сенің үйіңе барып не зачаровать етіп алайын. Неге мен үйімде? Енді мен үйімде зачаровать жоқ, сондықтан. Ал. Бұнда кім тамақ жемей оған? Бітіріп тұр. Аға, мен ойнай берейін. Не тамақ жедіңдер ал? Мен тура мынандай тамақ. Күріш. Иә, күріш. Айтшы, мен жедім ғой, Нұртас. Сен арықта кеттің, шүкір. Арека жей береді ғой. Осымен, достар, қазірше шығып кеттім. Онда өзім, короче, видео түсіре берейін, иә. Осымен, достар, сау болыңыздар. Видеоға лайк басыңыздар. Келесі видео 50 лайктан соң шығады. Менің арнама, иә, 50 лайк. Егер бір тал болса да ұнатпасаңыздар, онда келесі видео өкінішке орай шықпайды. Жарайды, қош, сау болыңыздар.